Ереметтей қырынан көрсетті деп айту қиындау. Сонымен қазір шабуыл алаң иелері ұйымдастырады. Видемон! Гол! Алаң иелері міне соқты голды. Авторы Видемон. Авторы Видемон. Ақтөбе есепте алда. Осылайша Уго Марконың қақпасынан саңылау тапты. Ал енді Роджерио мен енді Шина дейікші. Шина мен Угоның орындауындағы би соғылған әдемі гол. Осылайша қазір стадионға жиналған жанкүйерлер орнынан атып түрегелді. Мына голды қайталап көру керек. Бір ойыншысы бар, Ораздың пасы керек және аяқтың сыртымен бере салды. Және қазір соққы жасауға болады. Қашан тебеденді. Гол! Шинадай, Шина! Шинадай! Гол! Есеп 2-0. Бразилиялық шабуылшы қазір еселеді. Карповичтің шәкірттері жарады. Міне қарымта шабуылдың үлгісі осы деп білсек болады. Қазір жанкүйерлер де Ақтөбенің қарқынынан. Это Дарабаев вместе с Раем Влутом. Здесь мяч попадает. Ох, как от стенки срикошетил. И здорово. Мне показалось, что все-таки Влут готовился, но Дарабаев взял на себя. На себя этот удар, и, как мы видим, все было верно. Очень важный гол для Астаны. Кеңдегі мониторға өзі қарамақшы. Қандай мәселе, қандай жағдай, түсініксіз бізге. А, мына жер. Одан сайын Ақтөбені әлдендіреме. Әліптің артын бағайық, және гол! Есеп 3-1. Ал бұл жерде Әлібек Қасым қазір дүрілдеп тұрған Ақтөбеге қарсы қиындау болады. Балашов кетті алға қарай. Балашов, Балашов, Балашов. Соққы бола ма, солай аяқпен. Және гол! Гол, гол, гол дейді қазір, бірақ та бұл жерде гол дейді. Бір гол дейді, бір гол дейді. Не болды сонда? Варда көмекшілерім бар, солармен сөйлесем, былай тұрыңдар дейді қазір. Матчтың төрешісі, ал бұл жерде таблодағы есеп 4-1-ге өзгеріп қойды. Бүгін Ақтөбедегі түн ұзаққа созылады. Бүгін бұл жерде мереке. Ал ештең айта алмайды, төрешілерге қалдыра. Бұл жерде бәлен деп айту қиын қазір. Жарақат өйткені көмектесе алмайды. Командаға әуелет асырылған пас. Және бұл жерде соққы жасауға әлде мүмкіндік бар. Самородов қашан! Гол, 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 гол! Максим Самородов 4-1. Ақыра дегеніне жетті. Ақтөбе Астананы тасталқан етіп ұтуда. Өз алаңында 4-1. Бұндай жеңісті бұл маусымда көрмедік біз. Астананың бұндай жеңілісін көрмедік.